Өзге жаңалықтар жөнінде, Алматы азықтан тарықпайды. Қаламызға Шығыс Қазақстан облысынан 100 тоннаға жуық азық-түлік қоры жеткізілді. Мұнша тамақтың барлығы бүгін ұйымдастырылған кезекті жәрмеңкеде саудаланды. Шығыстың дәмінен тұрғындармен қоса тілшіміз Абай Аймағамбетов те татып көрген болатын. Таң ата салысымен Алматы жұрты Шығыс өңірінің шаруалары әкелген өнімдерге лап қойды. Алтай жақтан атартқан ағайынның бұл қаламыздағы өткізген үшінші жәрменкесі. Халыққа ұсынылған азықтың түрі мол, әрі сапасы мен бағасы да көңілге қонымды. Бүкіл аудандар өзінің өнімдерін әкеп отыр. Ең басты өнім бізге келген ол бал. 50 тонна бал әкелдік. 31 тонна ет әкелдік. Қазақтың тағамдарын әкелдік бәрін. Ол құрт, май, ірімші, қазық, арта, жал жая, ол енді ассортименті бәрі бар. Балық, көкөніс, өсетін бәрін алып келдік. Неге десеңіз, біз білем, біз Алматы бұл ашқалай емес, бірақ та шығыстың дәмін татсын, шығыстың күншуағын көрсін деп әкеп отырмыз. Сәлима Молдаханова қазақтың ұлттық тағамдарын өндіру ісіне мықтап ден қойған. Алып шаһардағы жәрмеңкеге жылда қатысатын батырана ил қазық арта мен құрт майын ала келіпті. Несібесін төртіліктен тапқан үржардың тумасы ұсынған ұлттық тағамдарға деген сұраныстың жоғарғы екенін айтып марқайып қалды. Қазақтың өзіміздің қолдан пісқан тамақтарымызды әкелдік. Көп мөлшерде әкелгенбіз, енді қазір айналасы 1-2 сағатқа жеткен жоқ, бәрі өтіп кетті, арзан бағада сатылды және төменгі бағада. Шығыс қазақстандық омарташылар 50 тонна балды 50% жеңілдікпен сатты. Одан басқа өнімнің түр-түрін сатқан аграрийлерге сатып алушылардың айтар тілегі көп болды. Мен өзім туған Шығыс Қазақстан облысында туғанмын, сол жақта қызмет еттік. Балалар осында Алматыға көшіріп алып келгеннен кейін келіп, енді тұрып жатырмыз. Алматы бізге ұнайды. Міне өзіміздің жерлестер келгеннен кейін кішкене демеу беріп, мөт алайық деп келдік, қазық арта алайық деп келдік қазақтың. Шығыс Қазақстан облысы басшылығы алдағы уақытта тағы да бал мен ет өнімдерін алып келуді көздеп отыр. Абай Аймағамбетов, Әсет Құндақбаев, Алматы телеарнасы.